Жамбыл облысында сыйымдылығы 10 мың тонна көтерме сауда орталығы қаңырап бос тұр. Жобаны жүзеге асыруға 2019 жылы қазынадан 135 миллион теңге бөлінген. Кәсіпкерлерде 300 миллион теңге көлемінде инвестиция салған екен. Жеміс-жидек, көкөніс сақтауға арналған қойма Тараздан 12 шақырым жерде орналасқандықтан оған сұраныс жоқ дейді мамандар. Енді инвесторлар қаржысын қайтарып алмақшы. Нәтиже күттік 20 жылы неғылды, енді ол жылы соғылғаннан кейін, бірінші жылы жаңа іске аспағаннан кейін ойладық, екінші жылы болады екен деп. Ол ақша енді жұмыс жасау керек қой. Өкіметтің ақшасы болғаннан кейін, бүгін таңда ол ақша енді құр жатыр дегенге болады да енді. Сондықтан біз сонда шешім қабылдап, енді бірігіп, жаңадан біз Агромен бірігіп, шешім қабылдап, соған өзіміздің долямызды сататындай қылып шештік. Сол 135 миллионды бізге өзімізге қайтарып, біздің долямызды сатып алатын болды өзіне.